Павлодар облысының 5 ауданында құс қырылып, соның тек 3-ünde індет тіркелгені анықталды. Қазір 3 аудан мен 4 елді мекен карантинге жабылды. Бүгінде ауру ошағы анықталған Тереңкөл, Железин аудандарында барлығы 7000-нан астам құстың көзі жойылды. Құс тұмауынан 3163 қанатты қырылған. Бұдан бөлек Ресеймен шекаралас 7 аудандағы 254 000-нан астам құсқа вакцина салынды. Облысқа тағы 38 000 вакцина жеткізілмек. Облысы 3 ауданда дәлелденді. 5 ауданда құс өрімдері тіркелді. Бірақ біздің әріптестер тиісті шаралар қолданып жатыр. Вакцинация толық жасап, құстың санын сақтау шаралар қабылданып жатыр.